Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасынын кезекти жаңылыктары, студияда жумуш иштейтин Азамат Абылхайыр. Ресей астыгын Казакстан аркылы үшүнчү елге астыртын асырмак болгондордун аракети ашкере болду. Заңсыз импорт жүйөсүн Павлодар облусунун каржы мониторинг агенттиги департаменти аныктады. Отандык компания жеңилдетилген экспорттук тарифти алуу үчүн куйтурулукка барган шаруалардан астыкта казакстандык деген жалган шот фактура жасатып пайдаланган. Заңсыз аракеттен КТЖ жүк тасымалы мекемесине 150 миллион теңгеге жуук залал келди. 2021-2022 жылдар аралыгында серіктестік Өзбекстан, Ауғанстан және Тәжікстанға 1 миллиард теңгеден астам сомаға 8000 тоннадан астам астық экспорттаған екен. Компания жеңілдетілген экспорттық тарифті алу үшін отандық шаруа қожалықтарынан астықты қазақстандық екенін растайтын жалған шот фактураларды пайдаланған. Бұл транзиттік тарифтен жалтарып, КТЖ жүк тасымалы серіктестігіне 150 миллион теңгеге жуық сомасында залал келтіруге әкеп соқты. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Ақмола облысында минивен мен пойыз соқтығысып, 3 адам қаза тапты, тағы 3-і жарақат алды. Оқиға сағат таңғы 6:45-те Бурабай Шортан учаскесінде болған. Ресми мәліметке сенсек, көлік жүргізушісі бағдаршамның қызыл түсімен шлагбаумның жабылғанына қарамастан темір жол өткеліне шығып кеткен. Осының кесірінен локомотив тоқтай алмай көлікпен соқтығысты. Қазақстан темір жолының мәліметінше өткелдегі белгі беру құрылғысы жұмыс істеп тұрған кезекші де оқиға орнында болды. Еліміздің 3300 мектебі мен 4200 балабақшасында лицензияланған күзет қызмет жоқ. Бұл туралы бүгін Ішкі істер министрлігінің өкілі Серік Құспанов мәлімдеді. Оның айтуынша, білім ордаларын күзету мәселесін жергілікті атқарушы органдар мен оқу ағарту министрлігі бірлесіп шешуі керек. Өйткені арнайы мекемелерді жалдауға қомақты қаражат төлеу керек. Ал мектеп әкімшілігі оқушылар мен олардың сөмкелерін тексеру жайын өз бетімен реттеуге міндетті. Қажет болса, күзет компаниясы жалдағанда осы бапты келісім шартқа да қосуға болады, деді Серік Құспанов. Сондай-ақ, Петропавл қаласындағы мектептердің бірінде болған оқиғадан кейін ведомство күзет қызметіне қойылатын талаптарды күшейтті. Мәселен, енді оларда 2 мобильді бригада, қару-жарақ және бақылау орталығы болуға міндетті. Қазір елде барлығы 6702 мектеп пен 5585 балабақша бар. 3404 білім ордасында және 1371 балабақшада лицензияланған күзет қызметі бар. Олардың жартысы дабыл қағу батырмасы және мобильді бригадамен қамтамасыз етілген. Қалған мекемелерде әзірге кәсіби күзетшілер жоқ. Олардың жұмысына қомақты қаражат төлеу керек. Сондықтан жергілікті әкімдіктер осы мәселені қолға алып, бұл шығынды өтеу үшін бюджеттен ақша бөлуге тиіс. Елордада аса ірі көлемдегі синтетикалық есірткі сатпақ болған күдікті ұсталды. 35 жастағы Астана тұрғынының құйтырғы әрекетін есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасының қызметкерлері әшкереледі. Бұл туралы полиция нүкте кезет хабарлады. Тергеу барысында ұсталған азаматтың есірткі Алматыдан сатып алып, оны көлікпен Астанаға жөнелткені белгілі болды. Әрі қарай ол Көкшетау, Петропавл және Павлодар қалаларына жасырын сатуды көздеген. Күдіктінің пәтерін тінту барысында 2 келі гашиш, 1 миллион теңгеден астам қаржы, сондай-ақ электронды таразылар мен буып түюге арналған материалдар тәркіленді. Қазір ұсталған азаматтың қылмыстық байланыстары анықталып жатыр. Күдіктінің мүлкі тәркіленіп қана қоймай, 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Хабарым жалғастырамыз. Халықаралық жүк тасымалына қатысты талаптар күшейеді. Бүгіннен бастап елде халықаралық жүк автотасымалына рұқсат берудің өзгертілген ережелері күшіне енеді. Бұрын электронды түрде 3 құжат берілетін болса, енді құжаттар саны 12-ге дейін өсті. Мақсат – ішкі нарық пен отандық тасымалдаушылардың мүддесін қорғау. Павел Телицин 30 жылға жоқ тәжірибесі бар жүк тасымалдаушы. Ол көбінде Еуроодағы елдермен жұмыс істейді. Жаңа талаптарды әзірлеуге қатысқан жұмыс тобының мүшесі. Айтуынша, халықаралық жүк тасымалдың рұқсатын жөн-жосықсыз алып сататындар көбейген. Ал жаңа ереже рұқсат қағазын алу үшін жалған компания ашатын пысықайлардың жолына тосқауыл болады. Бұдан бұрынғы рұқсат беру жүйесіндегі құжат ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетіп жүрген. Распределение бланков ИБР это
Халықаралық автокөлік жүктеріне рұқсат бланкісі беріледі. Бұл лицензияның бір түрі. Онсыз бірде-бір жүк көлігінің жүргізушісі шекарадан өте алмайды. Ал кейінгі кездері рұқсат беру жүйесінде бұрмаланатын жағдайлар көп болды. Заңсыз делдалдар адал рұқсаты бар жүк тасымалдаушыларына қиындық туғызды. Атап айтқанда, енгізілген жаңа талаптар арқылы автокөлік құралдарына рұқсат берудің нақты мерзімі белгіленді. Әрі шетелдік рұқсат құжатын алудың тәртібі айқындалды. Новыми требованиями предусмотрели. Рұқсаттамаларды үшінші тұлғаларға беру, қайта сату жағдайлары анықталған кезде рұқсаттама куәлігі дереу тоқтатылады. Сондай-ақ осы құжаттарға рұқсат алуға қойылатын талаптар белгіленді. Яғни бұрын электронды түрде 3 құжат берілетін. Қазір бұл құжаттар 12-ге дейін өсті. Біз талаптарды күшейтудің түрлі шараларын қабылдадық. Автокөлікпен халықаралық жүк тасымалдау үшін Қазақстан мен шет мемлекеттер арасында екіжақты келісім болуы тиіс. Яғни шетелдік рұқсат куәлігі болмаса жүк тасымалына жолдама берілмейді. Бүгінде еліміз 42 мемлекетпен келісім жасасқан. Айта кету керек, қызметтер электронды түрде көрсетіледі. Қазіргі таңда 10 мыңға жуық бізде отандық тасымалдаушылар рұқсат беру куәлігін алған. Және 44 мың автокөлікке карточкалар алынған тасымалдаушылар ондай көп емес негізінде. Олардың көбісі жайтының басқа мақсатпен жаңа ашылған болып отыр. Айта кететін жайт, бір мысалы кейбір мемлекетпен жобамен мысалы 2 мың рұқсат бланкісіне біздер жаңа келісіп квотамен алып отырсақ 5 мыңға жуық жаңағы бізге ұсыныс келіп түседі. Мамандар өзгертілген ереже отандық жүк тасымалдаушылардың бәсекеге қабілеттілігін арттыратынын айтады. Әрі саңырауқұлақша қаптаған жалған компаниялардың жолына тұсау болады. Айнұр Қуатқызы, Ақылбек Есімсейітов, Хабар 24. АҚШ Түркияға гуманитарлық көмек көрсету үшін тағы 100 миллион доллар бөледі. Бұл туралы осы елге ресми сапармен барған мемлекет хатшысы Энтони Блинкен мәлімдеді. Оның айтуынша, Вашингтон санкцияларға қарамастан Сирияға қолдау көрсетуге ниетті, бірақ оған соғыстан қирап бүлінген инфрақұрылым кедергі келтіріп жатыр. АҚШ пен Түркия және Сирияда жер сілкінісінен кейін өз құтқарушыларын жіберіп, апаттың салдарымен күреске 85 миллион доллар қаржы бөлген болатын. Мен апат болған аудандарды аралап көрдім. Зілзаланың салдарын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Табиғат апатынан ондаған мың адам қаза тауып, миллиондаған тұрғын зардап шекті. Қазір аймақтарда қалпына келтіру жұмыстары басталып кетті. Біз Түркия мен Сирияға қолдан келгенше көмектесуге дайынбыз. Жойқын зілзаладан Түркиядағы ежелгі қала Антакия тас талқан болды. Көне заманда Антохия деп аталған бұл шаһарда тарихи ескерткіштердің көбісі толығымен қираған. Кейбіреуі осыдан 2000-нан аса жыл бұрын салынған еді. Қала жер қыртысының жарылған жерінде орналасқан. Соның салдарынан ғимараттардың 80%-ы күл талқан болды. АҚШ пен Оңтүстік Кореяның бірлескен әскери жаттығуынан кейін Солтүстік Корея тағы да 2 баллистикалық зымыранды ұшырды. Бұл туралы Жапония жағалау қызметі хабарлады. Жуырда Солтүстік Корея басшысының қарындасы Ким Йо Джон зілді мәлімдеме жариялаған еді. Ықпалы жағынан елдегі екінші жылға АҚШ қимылына қарсы жауап ретінде Тынық мұхитын полигон ретінде қолданатынын айтқан. Ал Корея түбегі аймағындағы АҚШ стратегиялық қару-жарағын ел әскері мұқият аңдып отырғанын хабарлап, ел қауіпсіздігіне тікелей немесе жанама қауіп төнсе дереу жауап береміз деп ескертті. Молдова астанасы Кишиневта мыңдаған адам көшеге шығып наразылық шарасын өткізді. Шеруге шыққандар инфляцияның шарықтауы мен энергияның қымбаттауына байланысты үкіметтен жылу ақысын төлеп беруді сұрады. Шараны жақындағына құрылған халық үшін қозғалыс тобы ұйымдастырған. Ол осыған дейін бірнеше мәрте наразылық акциясын өткізген Шор партиясы көмектескен. Өткен аптада ресми Кишинев бұл саяси күш Ресейдің қолдауымен елдегі билікті құлатуды жоспарлаған деп айыптап отыр. Италия жағалауында 156 мигрант құтқарылды. Арасында 2 әйел мен 30-дан аса жеткіншек бар. Алдымен ашық теңізде қалқып жүрген ағаш қайық байқалған. Оның ішінде 46 адам болған. Олар Бангладеш, Пәкістан, Судан және Мысыр азаматтары болып шықты. Бірнеше сағаттан кейін құтқарушылар 100-ден аса келімсек мінген тағы бір қайықты тапты. Олардың барлығы Италиядағы теңіз айлағына жеткізілді.
Германияда Берлале халықаралық кино фестивалі өтіп жатыр. Мәдени басқосуда түрлі компаниялар туындыларын ұсынып, сала мәселелерін талқылайды. Биыл оған Шәкен Аймаров атындағы киностудия қатысты. Олар Берлинде жаңа серіктестер тауып, отандық киноны ілгерілетуге ниетті. Біздің мамандар Ақан Сатаевтың Ұлы дала таңы, Болат Құлымбетовтің Мұқағали, Дәрежан Өмірбаевтың ақыны секілді картиналар тапарған. Жалпы қазақ фильм қоржынында 800 кино туынды бар. Қазақ фильм үшін Европаның кино нарығына қатысу стратегиялық тұрғыдан өте маңызды. Шығармашылық алаң қазақ фильмге өзінің контентін ұсынып, ынтымақтастықты дамыту жолдарын қарастыруға мүмкіндік береді. Біз Еуроодақ елдермен кездесулер өткізіп жатырмыз. Латын Америкасымен байланыс орнатсақ деген ниетіміз бар. Біз ірі кинофестивальдерге ғана емес, режиссерлерге өз туындыларын көрсетуге мүмкіндік беретін өзге де шараларға қатысуға дайынбыз. Мысалы, Котбус фестивалиндегі бас қосулар өте нәтижелі болды. Бұл Берлиналеден кейінгі танымал фестиваль. Биыл олар Қазақстанмен тығыз қарым-қатынас орнатуды жоспарлап отыр. Біз өз кезегінде мұндай шығармашылық тәжірибеге дайынбыз. Мемлекет ғылым және бизнес өзара ықпалдасып жұмыс істегенде ғана ғылымды коммерциялау дұрыс бағытта дамиды. Жаңа технологиясымен әлемде оқ бойы озық тұрған ақштың көркендеу жолы бұған дәлел. Онда ғылыми жобаларды коммерциялау 50-ші жылдардан бастау алған. Бастапқыда көптеген технологияларды үкімет қаржыландырды, кейін жобаларды экономикаға енгізу үшін қажетті заңнама бекіп, құқықтық жүйеде қалыптастырылды. Қазақ-Британ техникалық университетінің қызметкері Олжас Кенжалиев Қазақстандағы коммерциялау факторы тақырыбында диссертация жазып жүрген зерттеуші. Қазір Джордж Вашингтон университетінде тағылымдамадан өтіп жатыр. 2014 жылдан бері коммерциялау саласында жұмыс істеген. Ғылым қоры, Дүниежүзілік банк қаржыландырған жобаларға қатысқан білікті маман. Оған ақштың осы бағыттағы жұмысы қызық. Сондықтан алпауыт елдің мол тәжірибесін жан-жақты оқып тоқыды. Айтуынша, ғылымды коммерциялауда мұнда мемлекет үлесі 20%. Ақш қазір қанша 700 миллиардтай бөлініп отыр. Оның 700 миллиардтың ішінен 150-і тек мемлекеттік финансирование. Ал енді жалпыға айтқанда қалғандары ол бизнес. Қазақстанда бизнес ғылымға немесе коммерциализацияға қаражат бөліну туралы қызықпайды. Олжас еліміздегі Испат Кармет, ЕНРС, Қазмұнайгаз сияқты ірі корпорациялар мен кәсіпорындар барынша табысқа кенелуді ғана көздемей, ғылыми зерттеулерге де қаржы бөлу керек деп есептейді. Мәселен, ақшта көптеген ғылыми орталық пен университеттер бизнеспен тікелей байланыс орнатқан. Кәсіпорындар жоғары технологиялы өнім шығаруға мүдделі, ұзақ мерзімді зерттеуге инвестиция салады. Нәтижесінде қолданбалы ғылым жақсы дамыған. Мысалы, Америкада бизнес бәсекелестік болмаса, ол бірнеше жылдан кейін жоқ болып кетеді. Сондықтан өзінің бәсекелестігін ұстап үшін бір на уровне үшін держать, олар ана университеттермен қарым-қатынасы мықты жұмыс істейді. Сол бірақ мемлекетте ана бизнесқа университетке қаражат бөліне тоже стимул жасайды. Ғылымға ақша бөлінсе, оларға кішкене ана салық жағынан послабление береді. Қазақстандағы білім, ғылым, өндіріс жүйесіндегі коммерциялау мәселелері кітабының соавторы Олжас Кенжалиев ақштың бұл бағытта да озық болуының сыры мемлекет, ғылым және бизнестің өзара симбиозы қалыптасқанын айтады. Демек, кез келген елдегі инновациялық жүйе мінсіз жұмыс істеу үшін үштік модель спиралі басты назарда болу керек. Нұрбек Бекен, хабар 24, Вашингтоннан. Жанармаймен жүретін көліктерге қарағанда электромобильдерде өрттің жиі болатыны анықталды. Оңтүстік кореялық электромобиль өндірісінің өкілдері осылай деп отыр. Статистикалық деректерге талдау жүргізген олар енді бұл мәселеге тереңінен үңіліп, қауіпсіздік талаптарын күшейтпек. Осы саланың өндірісі жайлы әріптесім айтып береді. Кореяда 25 миллион автокөлік тіркелген. Бұл дегеніңіз әрбір екі тұрғынға бір көліктен келеді деген сөз. Бір ескеретіні, елде электромобильдер саны 1%-ға да жетпейді. Олардың саны әзірге небәрі 300 мыңға жуықтайды. Соған қарағанда тұрғындар әлі де болса электромобильдерге қызықпайтын сияқты.
Оңтүстік Кореяда электр көліктеріне зарядтағыш құрылғы жасайтын компаниялар өте көп. Олар жылдам қуаттайтын, жүргізушіге ыңғайлы әрі құны қолжетімді болатын аппараттарын осы көрмеге әкелді. Ең жылдам зарядтағыш көлікті жарты сағатта 100%-ға қуаттап береді. Мұндай құралдар ел бойынша 90 тұрғын үй кешенінде орнатылған. Мобильді қосымша арқылы көлік иесі өз көлігінің зарядтау уақытын бұрындай алады. Сондай-ақ қосымшада банк картасын тіркеп қойсаңыз, электромобильді зарядтау сомасы автоматты түрде есептеледі. Ал бұл зарядтау құрылғының ішінде арнайы камера орнатылған. Ол көлік нөмірін танып қана қоймайды, оның жылу және түтін сенсоры бар. Сенсор өрт болған жағдайда уақытты босқа кетірмеуге мүмкіндік береді. Өрт қаупі бар болса, құрылғы құтқару қызметіне сигнал жібере алады. Оған температураны орнатуға болады. Және белгіленген температурадан асып кетсе, құтқарушыларға автоматты түрде SMS жөнелтеді. Бензинмен жүретін көлікпен салыстырғанда, электромобильде өрт болған жағдайда құрбандар саны көп тіркеледі екен. Сарапшылар оның себебін апатты жағдайда электрокөліктердің есік терезелері ашылмай қалады деседі. Соңғы 5 жылда осындай 60 факті тіркелген. Қазір кореялық автоөндірушілер өрт қауіпсіздігі мәселесін жақсартуды ойластыруда. Және жаңа технология жобасы биыл ұсынылуы мүмкін. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея. Ақмола облысында ауа температурасы 1 градусқа дейін төмендегенін айтқан едік. Жалпы синоптиктер осылай деп болжап отыр. Ал құтқарушылар күн күрт жылса су деңгейі көтеріледі деп қауіптенеді. Дәл қазір аймақтағы меншік тілшіміз Абзал Азаматұлы бізбен тікелей байланысқа қайта шығуға әзір екен. Дауысым естіліп жатыр ма? Естілді. Айта беріңіз. Иә. Ассаламу алейкум Азамат, қайырлы күн құрметті телекөрермендер. Иә, өңірдегі ауа температурасы сәлде болса төмендеген. Біз қазіргі таңда Көкшетаудағы температура сынап бағанасы 9 градус, ал синоптиктер алдағы уақытта ауа температурасының бірге дейін төмендейтінін болжап отыр. Яғни атап айтсақ, күндіз плюс 1, түнде минус 2 болады деп күтілуде. Жалпы ақмолалық тұрғындар аязға еті үйренген, күннің жылынғанына көкшетаулықтар қатты қуанып жатса да құтқарушылар үрейленіп отыр. Біз осыған дейін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өкілдерімен сұхбаттасқан болатын. Алдымен сол сұхбатты тыңдап алсақ. Данное потепление. Күннің жылынуы 3-4 күн болады деп күтілуде. Қауіптің алдын алу шараларын пысықтадық. Қазіргі таңда біз аула ішіндегі қар шығару жұмыстарын жүргізудеміз. Арықтарды да тазалап жатырмыз. Абат айтып келмейді ғой. Сол себепті өзен көлдердегі ахуалды қатаң бақылауда ұстап отырмыз. Ақмола облысында тағы да айта кету керек, көктемгі су тасқынына дайындық қызу. Қазіргі таңда 1000-нан астам техника, 3000-ға жуық адам жұмылдырылған жалпы осы көктемгі су тасқынына. Сондай-ақ жергілікті сала мамандары жалпы осы жылы жердің қатуы 1,5 метрге дейін деп айтып жатыр. Енді қазір өздеріңіз көріп тұрғандай Көкшетауда қар ұшқындап тұр, бірақ синоптиктер алдағы уақытта жауын шашын болады деген ақпарат әлі нақты берген жоқ. Азамат, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөзге рахмет, Абзал. Қадірлі көрермен, Ақмола облысындағы жалпы нақты Көкшетаудағы қазіргі су тасқынының алдын алу шаралары жайлы бізбен ақпарат бөліскен әріптесім Абзал Азаматұлы болатын. Ақтөбе облысында биыл 23 мың бала түрлі үйірмелерге тегін қатысады. Жекеменшік мектептер мен ұйымдардағы қызмет ақысы бюджет есебінен төленеді. Нәтижесінде өнер білімге құштар оқушылардың бағы жанбақ. Тағы бір ерекшелік сол шығармашылық және спорт бағытынан өзге инженерия, компьютерлік графика, бағдарлау секілді үйірмелерге де баруға болады. Балаларға арналған бастамаға жергілікті қазынадан 3 миллиард теңге қаралып отыр. Бір жыл бұрын ғана домбыраны қолына алған Айсұлу Кармисова қазір бірнеше күйді жатқа біледі. Тіпті қалалық және республикалық деңгейде өткен байқауларда да бақ сынап көрген. Енді осы өнерін әрі қарай дамытпақ ойда, тек тегін үйірме болса дейді. Алматы қаласында өткен Жеңісті көктем атты конкурсқа қатысып, жүлделі бірінші орын иегері атандық. Жалпы айтқанда, бұл домбырашылар үйірмесіне қатысқан бізге өте қатты ұнайды. Тегін үйірмелерді көбейтсе әрине бізге жақсы, ұтымды әрі өнерлі балалар дамитын болады.
Айсылуға домбыра тартуды үйреткен жеке мектепте былтыр 700 бала тегін үйірмелерге қатысқан. Негізінен ән айту, актерлік шеберлік, бизнес жүргізу, техниканы басқару бағыттары сұранысқа ие болыпты. Биылғы жылға сұраныс ғылыми техникалық бағыт бойынша, соның ішінде робототехниканы айта аламыз, компьютерлік бағдарламалау үйірмелерін айта аламыз. 800-900-дай баланы қамтығымыз келеді. Тегін үйірмені Самал Әділханда күтіп жүр. Себебі 4 жасар Әлібейге аса күтім қажет. Оның емімен жаттығуы үшін ай сайын қыруар қаржы жұмсайтынына, ерекше балалар үшін де ақысыз қызмет көрсету мүмкін екенін естігенде қуанған. Бұрында бір-екі сөз айтатын болса, қазір сөз қоры көбейді оның. Өзінің уже керек нәрсесін түсіндіре алады барлығын. Әрине, осында тегін центрлар ашылса, дополнительно бір қаржылай көмек бөлінсе, оған енді ешқандай ата-ана қарсы емес деп ойлаймын. Әрине, жаңағы тек қуанатыны олар. Қосымша білім мен тегін қамту наурыздан басталады. Қазір өтініш қабылданып жатыр. Оны ата-аналар арнайы құрылған сайт арқылы береді. Жоспар бойынша 23 мың мектеп оқушысы 70 үйірмеге бағытталады. Бала саны былтырғы жылмен салыстырғанда бірнеше есе көп. Себебі білім, мәдениет және спорт басқармаларының жасөспірімдерге арналған қызметтері біріктірілген. Біз биылғы жылы барынша мына техникалық бағыттарға көбірек беріп отырмыз мемлекеттік тапсырысты. Соның ішінде инженерлік, робототехника, суды моделирование деп ерекше білім алуға қажеттілігі бар балалар үшін де арнайы олардың қабылдауына, олардың ерекшеліктеріне сәйкес жұмыс жасай алатындай үйірмелерді де қосып отырмыз. Бүгінде облыс бойынша мектептер жанындағы үйірмелерден бөлек 50-ге жуық қосымша білім беру ұйымы да жұмыс істейді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Қадірлі көрермен, жаңалықтарымыз әрі қарай әріптесім Дархан Абдуахит тізгіндейтін күн тәртібі бағдарламасымен жалғасады. Аман сау болыңыздар.